Қымбатты оқушылар, кезекті өзін-өзі тану сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымызда жауапкершілік, шыншылдық, туған жерді, отаныңды ардақтау сияқты қасиеттер туралы әңгімелесеміз. Сабағымыздың бүгінгі тақырыбы – қоғамға қызмет ету. Бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі Ақштың 35-ші президенті Джон Кеннедидің «Ел мен үшін не істей алады деп сұрама, ел үшін мен не істей алам деп сұра» деген түйінді ойы. Өздеріңіз дәйек сөзінің мағынасын қалай түсіндіңіздер? Дәйек сөзінің мағынасын сыныптастарыңызбен және отбасы мүшелеріңізбен бірге талқылаңыздар. Ары қарай сабағымызды тереңірек түсіну үшін Ыбырай Жақаевтың «Кезек сенікі, келер ұрпақ» мәтінін бірге оқып талқылайық. Егер менен әлемдегі ең асыл не деп сұрай қалса, сөз жоқ бүгілместен нан деп жауап берген болар едім. Неге? Сонау бір бағзы заманда көгілдір көк жүзінде алтын шұғыла мың бұрымы мың бұралып ару күн жүзіп жүріпті. Оның гүл және бидай деген егіз қызы болған екен. Күндердің күнінде егіздер жерге түсіп, серуендеп жүргенде үлкен қара жолдың бойында ұзынынан сылап жатқан адамды көреді. Бойынан тіршілік белгісі сезілмейді. Сонда адамды аяп кеткен гүл жақындап, жұмсақ алақанымен оның маңдайынан сипағанда толықсыған пенденің тынысы кеңгендей болады. Енді бидай да масағын үгіп, бададан дәнін береді. Оны жеген адамға күш қуат бітіп, еңбекке қайтарласқан екен. Егіз қызының игі ісіне күнде риза болып, екеуің де адамға мәңгі серік болыңдар деп ақ батасын беріпті. Осы бір әңгіме менің жүрегімде мәңгі өшпестей болып жатталып қалыпты. Сірә сондықтан да менің саналы азаматтық ғұмырымның әліппейі диханшылықтан басталған болар. Егер менен әлемдегі ең таңдаулы мамандық қайсы десе, сөз жоқ бөгілместен дихан деп жауап берген болар едім. Өйткені нанды өмір талшығы ғана емес, бейбітшілік туы деп білем. Ендеше дихан болудың өзі бейбіт өмірдің күрескері болу. Сіздерге айтқалы отырған жырым да, сырым да осы. Мен нанды өз өмірімдегі ең ардақты ән ғып өткен адаммын. Нанды қастерлеген адам не орыс, не корей, не татар болсын, мен оны туған бауырымдай құрметтедім. Нанды қастерлеуші адам не кәрі, не жас болсын, маған бәрі бір, мен оны өзіммен бірге тұрғандай, замандасым, құрдасым, сырласымдай қадірледім. Ол нанды адамдар үшін көзі қара болсын, көк болсын, мейлі өзі сары болсын, қара болсын, бәрі бір, не тентек, не жуас болсын, ол да бір, бәрі үшін бәріне арнап өсірдім. Мен кейде әлде кімдерге қиянат істеп, өтірік сөйлеп, зылдап жүрген адамдарды көргенде, оларға кәдімгідей қарным ашады. Құдды бір өзім өтірік айтып жүргенде, бір түрлі қиналып, қапаланып қаламын. Балаларым, немерелерім, 90 жыл. Бұл бір адам үшін аз да ғұмыр емес. Өз басымның өткен күнге өкпем жоқ. Қиындық кезікті, қатқан қабырғаларды қайыстыра алған жоқ. Жоқшылық кезікті, кесек туған жайсаң жандарды жасталған жоқ. Қайта өмір атты сұлу да, тәтті әлемнің көп құпиясын үйретіп кеткен сияқты. Өткен күннің белгісі кәрі жүректерде сайрап жатыр. Мың сан парақ тарих дәптерді бетін өшпес ізге толтырған солар, қарапайым еңбек адамдары. Күріштің атасы – жер, анасы – су. Топырақта түліп өсетінден суда сыланып жетіледі. Күріш дақылы жас баладай кінәмшіл келеді. Жазда 90 күн суда тұрғанда толса түсетін дақыл, көктемде 9 күн су қабатына шыдамайды. Сыр жері күріш өсіруде дүниежүзілік рекордтың туын тіккен жер. Біз сол туды қолдан шығармауға тиіспіз. Оны әр қашан жоғары ұстап, абыроймен алға бару зор мәртебе. Бір үйлі жан біз,
бір-бірімізге мейманбыз, дейді халық. Менің қазір асарымды асап, жасарымды жасап, енді ұзақ жолға аттанғалы отырған мейман екенімді ұмытпасаңыздар болды. Бір тәуекел бұзады мың қайғының қаласын, бір жақсы сөз жазады мың көңілдің жарасын деген. Мен сендерді өкініш айтып қамықтырып емес, сүйініш айтып қуантып кеткелі отырмын. Қылыш жарасы жазылған мен, сөз жарасы жазылмайды. Соны ұмытпаңдар. Артына жаман жұраттан көрі жақсы сөз қалдырған артық. Жаман жұрат ұятқа қалдырады, жақсы сөз рухыңды қандырады деген. Сендерге айтар 2-3 ауыз ақылым бар. Адамға тән 6 асыл қасиет бар. Біріншісі – ұғымды, ойлы ететін зерде зейінің. Екіншісі – сені өрге сүйретін өнер өрісің. Үшіншісі – тек ілгері бастайтын талабың. Төртіншісі – ешқашан алдамайтын тапқырлығың. Бесіншісі – қиындықта сыналатын қайратың. Алтыншысы – бәрінен де күштететін білімің. Ұмытпа, ұмытпа осыларды. Өзі жас, еліне бас боларлық жігіттің 3 асыл мінезі болады. Біреуі шыншылдығы, одан соң аңқылдақ адалдығы, одан соң қара қылды қақ жарған әділдігі. Мұны да біліп қой. Адамға қажет 3 байлық бар. Біріншісі – денсаулық, екіншісі – бейнетқорлық, үшіншісі – тірек болар дос жаран. Оны да ұмытпа. Ер жігіттің жолын кесіп, аяғына тұсау болатын 7 жауы бар. Біріншісі – жалқаулық, екіншісі – аңқаулық, үшіншісі – жасқаншақтық, төртіншісі – жасықтық, пасықтық, бесіншісі – су жұқпас суайттық, алтыншысы – өсекшілдік, жетіншісі – мылжыңдық. Әдептілік, ар-ұят – адамдықтың белгісі, тұрпайылық, жат мінез – надандықтың белгісі. Айдан алқа, жұлдыздан жүзік іздеме, менің айтарым осы. Бұл сөздер данышпандықтан тумаған болар. Осы бір ұзақ ғұмырымда көп нәрсені көрдім. Өмірден үйрендім. Дос жаран, серік шәкірттерімнің өзіне, сөзіне терең зер салдым. Түйедей бойдан, түймедей ақыл артық деген қағиданы берік ұстандым. Өмірдегі ең ауыр нәрсе – ақылсызды жөнге салу. Мұны да жанымда ұстадым. Мәтінді сұрақтар арқылы талдасақ. Ыбырай Жақаевтың бізге деген өсиет әңгімесінен не ұқтыңыздар? Мәтіндегі «бір үйлі жанбыз, бір-бірімізге мейманбыз» деген ойды қалай түсіндіңіздер? Ыбырай Жақаев айтқан 6 қасиет адам бойында болу үшін не істеу керек деп ойлайсыздар? Өздеріңізден әлемдегі ең асыл не деп сұраса, қалай жауап берер едіңіздер? Сұрақтарға жауап беріп, өздеріңіз бір түйінге келген боларсыздар. Енді мәтінді қорытындылай келе, мынадай түйін жасауға болады. Қазақта адамгершілігі мол, өз елінің қамын ойлаған адамды азамат деген. Азамат – адамгершілік қасиеті мол, саналы адам. Халық азаматтарға үлкен сенім артады, оған құрметпен қарайды. Бүгінгі сабақта үйренген дүниелерімізді пайдаланып, шығармашылық тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма. Сөздер мен олардың анықтамаларын салыстырып, әр сөздің өзіне сәйкес келетін анықтамасын табыңыздар. Екінші тапсырма. Бейне жазбаны көріп, отанды сүйу, оған қызмет етуге қатысты адами қасиеттерді іріктеп алып, өз қорытындыларыңызды шығарыңыздар.
Бауыржан Момышұлы. Ешкім азамат болып тумайды. Басында бұлағы бар өзеннің ұзақ ағатыны секілді, өнегелі атананың тәліміне сусындап, адалдық, еңбек сүйгіштік, бауырмалдық рухта ер жеткен бала мектеп қоғам тәрбиесінде бойына жақсы сіңіреді. Мен бауырмалдық дегенді бірнеше рет қайталадым. Оның кең мағынасы халықаралық достық, бауырмалдық. Азаматтықтың, батырлықтың бір негізі осы бауырмалдықтан шығады. Ерлік аспаннан түспейді, ол отанды сүюден туады. Ал отанды сүю үй ішіңнен, отбасыңнан өседі. Ата-ананы, апа-қарындасты, аға-інінің сыйлап құрметтеген адам халқының да қадіріне жетеді. Халқын қадірлеген сын сағаттан сүрінбей өтеді. Елін сүйген ер атанады. Өйткені ерлік білекте емес, елін сүйе білген адал жүректе. Ұжымдағы достық жобасы аясында қайырымды істер жасаңыздар. Одан жинақталған материалдардан журнал, немесе кітапша, суретті альбом, немесе бейнеколлаж жасауыңызға болады. Қазіргі қоғамда жастардың белгілі бір бөлігінің ұлттық сана-сезімі мен тілінің, азаматтығы мен патриотизм деңгейінің құлдырауы байқалуда. Рухани құндылықтардың орнына материалдық құндылықтар келіп, басымдық танытуда. Елін сүйетін азамат туған жеріне, ана тіліне, игі дәстүрлеріне, тарихына сүйіспеншілікпен, құрметпен қарайды. Бүгінгі сабақта үйренгендеріңізді жүректеріңізде сақтап, күнделікті өмірлеріңізде пайдаланыңыздар. Сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.